Мен Чыгыш Казакстан облусу Тарбадай ауданы Акжар ауылынын тургуну Чами Самет. 2022 жылы шилденин 2-си күнү, 7-чи айдын, яны 7-чи айдын 2-чи күнү Эспи деген жайлаулуктан кешке мал жай капсап кайтып үйгө кайтып келе жаткан жолда мотоциклмен келе жатыр эм бир İbrahim Abdurkhanov, İbrahim деген Ресей азаматы Лада көлігін дізгіндеген. Сол келіп, қарсы бағытқа шығып, мен өз бағытымда келе жатыр едім, қарсы бағытқа шығып, мені сол жерден қағып, қақты. Сонда аурудың өте ауыр болуына байланысты сол жерде менің бір аяғымды үш жерден бір аяғымды бір жерден сындырды. Сонымен дереу жедел жәрдем шақырып сол жерден Ақжар ауылының больницасына келдім. Ол кісілер облыстық шұғыл құтқарудан шақырып мамандарды шақырып облыстық больницаға апарды. Сол жерден менің аяғыма 2 рет ота жасады. 3 рет 3 мәрте қан құйды, қан аз деп. Сол ауруханада 1,5 ай жаттым. Ол мені қаққан Ресей азаматы сол кезде ішіп алғаны белгілі болып қалды. Бір бөтілке пива іштім деп неге жазып берген алдында. Оның бәрінің неменедері бар. Соны ішіп алғаны сол жерден анықталды. Содан 1,5 ай дегенде үйге келдім. Мен жағдайым өте ауыр болуына байланысты қазірге дейін креслода отырып балдақпен әрең дәретке барып келуге мәжбүр болдым. Мен бұл үйдені түсіріп отырған себебім Тарбағатай ауданы Ақжар ауылының полиция басқармасы аталған Ресей азаматын заңды жауапкершілікке тартқан жоқ осы уақытқа дейін. Ол азамат әлі бостандықта жүр. Шығыс Қазақстан облысы атқару органдарынан әділ шешім қабылдауын сұраймын. Қабылдауын әрі талап етемін. Сәлеметсіздер ме? Мен Нәксінің жұбайы Мұрат Жейнергүл боламын. Енді бағана айтқандай жағдайын. Сол бағана айтқандай бұл кісінің жағдайы өте нашар. Дәрет кәріз бар, бәрес келеді. Сол біздің асыраушымыз осы кісі болатын. Бұл кісі бүйтіп қалды. Сонда біздің дело, мына кісінің делосын 3 рет жауып тастады. 3 рет деді аштырдық. Енді осы жылы аштыра аламыз ба білмейміз. Сол үшін сіздердің көмек сұрап отырмыз. Жауып тастаған Ақжар ауданының тергеуші Есенбай Ернар деген кісі. Ол кісі тергеуші. Ал ең бастықтарының аты Әділғазинова Айдын деген кісі. Оның орынбасары Ақтанов Еркебұлан деген кісі. Осы үшеуі біз барсақ сөзді ұқпайды, шешендер сөзін сөйлейді. Ана Ибрахим, соғып кеткен жігіттің аты Ибрахим ғой, соның сөзін сөйлейді. Ол Ибрахим ол шешен, ұлты шешен екен. Солардың сөзін сөйлеп, біздің айтқанымызды мүлдем бастырмай тұр. Соларды енді жоғарғы органдардан, адам құқық қорғау органдарынан сіздерден талап етеміз. Осы мәселені әділ түрде шешіп берулеріңізге. Әділ түрде шешіп берсеңіздер болды.